Таразда бүтін бір отбасы қыған қыста, апта бойы қара суық қарған шаңырақты паналап жүр. Айтуларынша көмірден бөлінген улы газға уланып, бүткіл және ауруханаға түсіпті. Сол аралықта қараусыз қалған баспананың іші көк мұзға айналған. Жыларманына айтеуір мектеп мұғалімдерінің ғана шарапатының арқасында аяздан аман қалдық деп отыр. От жағып жатырмысыз, сымайды. Осы киімен жүреміз, киімен жатамыз, киімен тұрамыз. Бұл көп болалы отбасы осыдан 3 жыл бұрын Жаңатас қаласынан көшіп келіпті. Содан бері Құмшағал ауылында пәтер жалдап тұрып жатыр. Бейсенкүл Сағынтаеваның сөзінше жанұясында тек жары ғана жұмыс істейді. Жұбайының жалғыз жалақысына жан сақтау қиын. Оның үстіне күннің күрт суығынан күйеуі де бірнеше күн жұмысына шықпай қалыпты. Ол тіпті көп балалы аналарға төленетін жәрдемақыға да қол жеткізе алмай жүр екен. Оған қоса 24-ші қаңтар күні көмірден уланып ауруханаға түсіп қалдық. 7 балам, күйеуім, өзім 9 адам. Сөйтіп 25-ші күні келгенімізде үйдің ішіндегі батарейкаларымыз сынып, жарылып кетті, суықтан аяздан үйдің іші мұз болды. Міне осыдан соң қаңтардың қатты аязына шыдай алмаған олар арызын арқалап әкімдікке келеді. Ондағысы аузымызға сармай салмаса да үкімет өзегімізді талдырмасы деген дәме. Алайда әкімнің қауырт жұмыстан қолы босамаған соң мұң мұқтаждарын орынбасарына жеткізеді. Айтуынша ол алдағы күндері шешіп береміз деп уәде еткен. Жөн сұраған жан баласы болмаған соң бүгін 7 баласын жетектеп қайта келіпті. Бірақ ешкімді таппайды. Содан кейін біздің редакцияға хабарласқан болатын. Сөйткенде 3 күннен бері шешімін таппаған мәселе 3 сағатта шешілді. Жұмысқа орналастырды. Өзімді де, аның балдарымды мектепте оқып жатыр ғой, бірақ кішкентайыма бола мен мектеп жұмысқа шыға алмаған едім. Қазір кішкентайымды да садикке, балабақшаға орналастырды. Талаптанса тау қопарарлық күшкеге аймақ атқа мінерлері түсауа жәрдемақысын алып беріп, ертен қажетті өмірін түсіруге уәде етті. Нұрболат Жолдасбек, Нұрлан Оспаналы, Жет-Жет Ньюс.